Семейдегі Алихан Бөкейхан университетінде ғылым күні аталып өтті. Шара аясында өткен жылдың қорытындысы шығарылып, ғылымның дамуына атсалысып жүрген үздіктер марапатталды. Алихан Бөкейхан университетіндегі ғылым күні жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Дәстүрлі шара барлық оқытушы қауым мен студенттер үшін мерекеге айналған. Бұл күні өткен жылдың қорытындысы шығарылып, саладағы жетістіктер аталды. Университетімізде дәстүрлі түрде ғылым күнін өткізіп отырамыз. Бұл бір жағынан өз-өзімізге есеп берген күн деп айтуымызға болады. Ғылым саласында жыл бойы атқарған жұмыстарымыздың нәтижелерін тағы да пысықтайтын, сонымен қатар ғылыми жетістіктерімізді екшелеп, ғалымдарымыз бен ғылым саласындағы студенттерімізге, магистранттарымызға және сонымен қатар докторанттарымызға құрмет көрсететін ерекше күн болып табылады. Алихан Бөкейхан университеті өзінің ширек ғасырлық тарихында ғылымның төрінен ойып тұрып орын алатын талай майталмандарды тәрбиелеп өсірген қара шаңырақ, осы шаңырақтан білім алып Қазақстанымыз бен мемлекетіміздің сыртында ағадал қызмет атқарып жатқан талай жерлестерімізді біз мақтана, марқая еске алып отырамыз. Алихан Бөкейхан университеті білікті мамандар даярлаудағы жетекші оқу орны. Білім ордасы жас ғалымдардың шығармашылық ізденістер үшін барлық мүмкіндікті жасап отыр. Алихан Бөкейхан университетінің қабырғасында Абай IT Valley технокластері жұмыс істейді. Мұнда IT саласының дарынды жастары цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігімен Астана Хаб халықаралық технопаркінің қолдауы арқылы өздерінің тың жобаларын жүзеге асырады. Облыстағы алғашқы өңірлік IT қоғамдастық бір жарым жыл ішінде 230 студентті дайындаған. IT деген ол кішкене бір ғана бағыт емес, ол ауқымы өте күрделі үлкен. Яғни жыл сайын IT кез келген салаға еніп жатыр. Ғылымға да, медицинаға да, қаржы секторына да. Соның бәрін қамту үшін, мысалы, бір адам бәрін қамти алмайды. Сондықтан үлкен-үлкен әр бағытқа командалар керек. Вот сол орталықтар бағыттарға байланысты командаларды біріктіріп, осы тоғыттарын топтастыру ол біздің негізгі жұмысымыз. Ғылым күніне арналған шара барысында Алихан Бөкейхан университетінің үздіктері марапатталды. Атап айтар болса, ғылым саласындағы үздік білім алушы аталымын Айым Шарпханова иеленді. Ал Азамат Қамбаров үздік докторант, Құралай Төлеубаева үздік ғалым атанды. Экономикалық зерттеулер ғылыми орталығы үздік ғылыми зерттеу орталығы. Ал қылмыстық құқық пәндері кафедрасы ғылым саласындағы үздік кафедра аталымын жеңіп алды. Бұдан бөлек ғылым саласындағы үздік факультет ретінде заң факультеті марапатталды. Шула Сұлтанмахмұтова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.